Тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен қыз-келіншектерді оңалту бойынша кешенді жоспар керек. Дағдарыс орталықтарында психологиялық көмек көрсетілуі тиіс. Тіпті цифрлық тәсілдер қарастырылуы мүмкін. Бұл туралы бүгін қоғамда түйткілді мәселені көтерген халықаралық конференцияда айтылды. Екі күнге жалғасатын жиында әртүрлі сала өкілдері бірнеше топқа бөлініп, мәселені шешудің жолдарын ішінара талқыламақ. Конференциядан соң спикерлер мәселені шешудің бірқатар жолын ұсынулары тиіс. Барлық аймақтарда, барлық өңірлерде әкімдіктердің ішінде дербес осы отбасылық мәселелермен, гендерлік мәселелермен айналысатын дербес орталық басқарма құрылуы керек ол бір. Екіншіден өңірлердің даму жоспарының ішінде арнайы отбасының мәселелеріне тиісті көрсеткіштер енгізілу керек. Сонда ғана бюджетте осыған қаражат қарастырылады.